Шымкент қалалық білім басқармасына қарасты әдістемелік орталық жанынан құралған Ұлағат мұғалімдер қауымдастығының мүшесі Бейсетаева Бибайша Әбдіманапқызы. Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған «Жүрегімнің түбіне терең бойла» Абай өлеңдерін оқу эстафетасын бастаймын. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымда мезгілінен кеш сермедім. Эстафетаны жалғастыруда қауымдастық мүшесі Салыбекова Бибігүл Есімханқызына жолдаймын. Шымкент қаласы білім басқармасына қарасты әдістемелік орталығы жанынан құрылған Ұлағат атты педагогикалық ассоциациялық қауымдастықтың қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша төрайымы Салыбекова Бибігүл Есімханқызымын. Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойының қарсаңында «Жүрегімнің түбіне терең бойла» атты оқу эстафетасын ассоциация қауымдастығының мүшесі, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Бейсетаева Бибайша Абдуманапқызынан қабыл алдым. Жүрегімнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын, оны дойла. Соқтықпалы соқпақсыз жерде өстім, мыңмен жалғыз алыстым, кінә қойма. Жасымда албырт өстім, ойдан жырақ, айлаға, ашуға да жақтым шырақ. Ерте ояндым, ойландым, жете алмадым, етек басты көп көрдім елден бірақ. Эстафетаны жалғастыруды орыс тілі мен әдебиеті қауымдастығының төрайымы Шынарова Әуесқұл Бердіколовнаға жолдаймын.